Енді мынандай жаңағы мен бір таныстырып өтейін. Нақты келген осындай жағдай арқылы қазақтың енді төрт құбыласы түгелденеді. Бұл енді қазір осы ата дәстүріне ұстанып, аз да болса бізге осы қосылып, құрбандықпен өздерін тазартып атқандарға осын Алланың бір шапағаты түсті, рахым түсті. Алланың нұры мінекей. Бірақ ел аласапыран күйге теңселе бастайды дейді. Осындай жағдайда енді Құранның айтты, мен сендерге Алла тағалаған Құраннан шипа рахмет сүремін деген. Қазір Құранның аяттары өте күшейді. Оны кез келген жерде, жалаңбас жерде оқып алуға болмайды. Өзіңе зиян болатын. Әсіресе мына таза жүріп Құранды мына намаз оқушылар, мына жалаңбас отырған еркек, жалаңаш әйел немесе кез келген жерде Құранды оқып алмайды. Ол кезде анаған зияның тиеді. Сондықтан мына Бақара сүресін дейді, 7 рет оқығанда дейді, бойдағы қаралық шешеді. Мысалы, кез келген екінің бір ертең көріп бел болады. Көздері ашыла бастайды. Осындай қазақ маңдай көзінен хабар кере бастайды да, ашылмаған менде маңдай көзін хабар келе бастайды. Анау бұрын түспен көрсетеді, алдын болашағын көрсетеді. Сосын бірге мына осы намаз оқушы, мына осы мәсіменен қазақтың киім киіп неңдер, оларға Алла тағаладан сонда үкім түсіп жатыр. Мына Бақара сүретін 7 рет оқып, өзінің үйінде отбасын тазартуға мүмкіндік берді. Міне, сонда қазақ халқында біздің мына қазақтың ата дәстүрі арқылы бұл Құранның біз беделін арттырамыз. Мәселе бар. Жеңілдік қой енді бүгін. Мына енді 41 күн, қазір онан да аз қалды, 38-37 күн кісендер шешіледі дейді. Ол кісендер шешіледі дегенді ол көп түсінбейді да, ол қалайдан кісен? Бұл көбісінің әруақтары қазір дозақта жатыр. Ол дозақта жатты, атын мысалы Бейбіт, Сарбай, Айгүл, Қоқай деп қойғанда, сол дозақтан тікелей мына жалғанып жатыр күнәға. Міне енді соларды, мына солар онан сайын зиян шекпеу үшін осы Алла тағала дозақтан босатады. Яғни дозақтан босатқаннан кейін ол енді өзін хабар береді. Балам, сен енді атататтырып сүйіксіндірме, мынауың дұғар, мына латыныңды дұғар. Сен қазақ бол деген сияқты дозақтан әркімге хабар келе бастайды. Ол орындай ма, орындамай ма, олар өздерінің ісін. Бірақ әркімге өзінің осындай аяндары ескертіле бастайды. Яғни аяндарын көз ашылады. Дозақтан босылатын. Кісендер шешіледі деген сөз көбісінің, сондай қазір көбісі кісенделіп қалған, түс көрмейді, өлі сияқты ұйықтайды. Олар тірі емес, түс көрмейді, я түс көрсе шымшылар көріп. Жаны әлсіреп қалған. Жаны қалған деген. Осы анау, ол әруақтан байланысты ғой. Дозақтан әруақ қосанған кезде, жанына күзетші келеді, күзетші келгеннен кейін жаны көре бастайды. Ақпарат ала бастайды да. Құптана бастайды. Сонымен бірге, бір мына қазір айтып ат, мына біздің кер жазба деген, кирилица деген Осман тайпасының 550 жылы пайдаланған өзіміздің жазбамыз. Бұны біздің жаңағы екі таңбалы алфавитіміз болған. Сондай қазақ халқы әлемдегі ең текті, жоғарғы дәрежелі осындай ілімнің де бәрін қазақтың шежіресін мына неге жазып, тер кітапқа жазылып отырар деген кітапханадай кітапханасы бар, мұрағаты бар халықта өзіне тән таңба болмады деген ақымақтық та. Құдай бізге таңба бермейді, біз латынға ауысамыз деген. Бұның бәрі тексіздік қой. Оның бәрі қорқақтық, оның бәрі халықты аздыру. Сол өзіміздің таңбаларымыздан хабар келеді. Яғни мұрағаттар ашыла бастайды. Бізде кітаптарымыз бар. Сондықтан қазір мынау латын таңбасымен біз осындай діл сақтаймыз деген болашақтағы үлкен масқараға ұшыраймыз да. Біздің ата-аналарымыз, біздің әке-шешеміз үніміз жоғалтамыз. Және бұл тарихта тоқаңқырайтта таңбаланады. Ол Назарбаев кезінде айтқан, Назарбаев ел білім кезінде қызыл қырғын деген атаққа қаламыз деген мінекей соған келдік мінекей. Сонан қызыл қырғын деген мына Машбек деген ауылда, Қызылорда жақта Машбек деген ауылда қара түнек өрт болады дейді, үлкен белгісі еді. Сол мына естиярларың есі кетеді дейді. Естияр деген мен қазір есімді білдім, мен осы халықты құтқарамын, мен осындай осы мен партия құрып, мен жаңағы енді өз басын құтқара алмай жүріп, мен партия құрып елді мен басқарамын дегендерге есі кетеді дейді. Яғни оларға да үкім түседі. Бір суықтық кіреді, бір жағдайлар болады. Яғни отбасында бір өлімдер болады, міне есі кетеді деген сөзіме үлкен аласапыран болады. Сауысқан жақындай тың-тыңдап жүр дейді. Қазір біз ата жолын енді тыңдай бастайды. Мына кінәміміз бұрын қойып еді ғой, мен соңыма түскенді 7-8 жыл соңымда, енді оларды тың-тыңдай бастайды. Яғни рас қой берілім батқан мінекей. Астана қирайды, кеше қар жауады деп еді, қар жауды, суықтық болады деп, суықтық болып жатыр. Енді оның арты не керек? Енді бұны қазір көк мына сәуірдің өзінің әрбір амалдары, біз мамырдың өзі суық болады бізде қазір. Сосын
Бұна бұқаралық ақпараттан амал жоқ. Осы мына ата жол, осы сенің түсіріп атқан ақпараттан, жазылып атқан ақпарат амал жоқ. Алға шыға бастайды. Өйткені халық қазір осы ақпараттарды қажет етеді. Осы ақпараттар арқылы құтқарылады мінекей. Сондықтан енді қазір бізде мысалы өлең кітап шығып жатыр. Абай мен Шәкәрім ортасындағы соны жалған оқып жатыр. Бірақ оны ақын жазушылар, жазушылар қоғамда мойындап отқан жоқ та. Өйткені олар не отыр? Олар қана билікте отырғаннан кейін халықты мәжбүрлі түрде өздерінің десін тықпалап отыр да. Сезіммен халық оқымайды дейтін суға лақтырады деген ғой, түсінбей отыр. Енді халық оқи бастағаннан кейін оларда амал жоқ, мойынсына бастайды да мінекей. Өйткені олар жазғанда жан жоқ. Жан жоқ, ішінде үн жоқ, Құранның үн жоқ. Сонымен бірге мына тау тасы жарып, кәдімгі тауларда үлкен бір құлыстар болады. Ертең сел жүреді, су тасқыны болады. Мына тауды тасып бір сулар пайда болады да, бұл да халыққа үлкен шығын келтіреді. Сондай қазақ халқында қазір енді айтып отырмын, мынау ата жолы, аққу сұңқарлар әр жерден бата беріп жатыр, өз көбісі жалған, мына өзінің көлеңкесінен алып жатыр. Осындайдан дұрыс жұмыс істейтін жеті ақ орда бар екен. Қазақстан бойынша? Қазақстан, бүкіл қазақ еліне бойынша жеті орда бар екен дейді. Сонан дейді енді сол жеті орда арқылы мысалы біздің ордалардың беделі көтеріледі. Ана нақты ақпараттар беріле бастайды енді. Зікір оқылады. Солар енді мына халыққа имандылықтың көтеруіне қызмет жасайды. Ал енді мына жалған бата беріп отқан олардың бәрі тоқтайды жақында. Халыққа олар масқара бола бастайды. Өйткені берілген деректердің бәрі ана Құдай өтірікке шығарады да. Бәрі Құдайдың қолында ғой енді. Құдай оның бәрін үкім түсті ме, ана саған дерек берді, бата берді, ертең оған сен күлетін боласың, ол мұны қаяқтан нені айтқан деп, оның бәрі өтірік қой деп, осындай қылып өтірікке айналдырады. Жаңағы айтып кеттік, 20-25 қабатты үйлерден кейін ол сынақ түседі. Сонымен бірге мынау ауылдың беделі абыройы артады болашақ. Халық мына қаладан жеркене бастайды да. Лас, қашат, мына еркектерге үкім түсті. Сен мейлің қалпақ ки, мейлің тақия ки, киізден болсын дейді да. Киізден қалпақ тақия кисең, сенің ана шырыш қабатың демалып тұрады екен киіз арқылы. Шырыш қабатың тез өседі екен. Міне көрдің бе, жанаң ба шырып, азырып алдың ғой, терің жабысқан болдың. Енді осыған қазір біздің өзіміздің қойымыздың терісі, түйеміздің осы жүні, осылардың бәрі ем шипа болады. Осыны біз көбейтетін болсақ, әлем біздің қазақтан киім алып киетін болады да. Біз Қытайдан емес, енді әлем қазақтың ем шипалы киімін алады. Біз сол түйе жүнінен шапан тігуіміз керек. Біз осындай түйе жүнінен қалпақтар, мына қойдың жүнінен осындай бас киімдер тігілу керек. Біздің киізім шипа болады. Сосын біз киіздің үстінде ұйықтауымыз керек. Біз мына палас не дегеннің бәрін алып тастап, ою салып киіздің үстіне соған дем түседі деп жатырмын. Біздің мына кәдімгі сол қойдың жүнінен иіріп ана кілем тіліп қоюымыз керек үйге. Сонда сенің үйіңе берекет кіреді деп алады. Бірте-бірте біздің кілеміз, киізімізді шетел сатып алып кететін болады. Өйткені ол ауырса, қазақ елінен келген ана киізге жатса, соған тұтынса, ол ем түсетін болады. Міне осы өйткені нұр қазақ елінен тарайтын болады. Сонымен бірге қазір қазақ еліндегі 360 ошақ бар деді ғой. Сол ошақтар ашыла бастайды. Қазақ сол тазара бастайды. Мына Түркістанда шәуілдір дейді. Арыстан баба зиратына басына барып тылсымнан дейді, мына үкім түсті дейді. Енді сол арыстан бабадан басталады. Зират басына қалай осылай болған, шалбармен барған, кеше барсаң, кеше көрдің арам. Осылардың бәріне жолда қайтарда сынақ түседі, анделер көліктері аударылады, әртүрлі ауру болады, үйіне жетсе осындай сондай қатысады, мен неге бардым деп жылайтын болады да мінекей. Керінше сол жердегі жамандықтардың бәрін жүктеп жіберетін болады. Енді соған халыққа ескерту керек. Қалай осылай зираттап, қалай осылай барып, қайта бастарыңа бәле тілеп алмаңдар деп. Бұрын бұндай жағдай мүмкін емес еді. Егер де бұрын осындай жағдай Алла тағаланың сынақ түсетін болса, біз ата жолын құртуға мына масқапшылар жұмыс жасайтын. Әне көріңдер ғой, зират деген серік құсы екен көрініп жатыр ғой деп. Ал енді керінше зират арқылы, құрбандық арқылы Қытай қазақтарын құтқарып жатсақ, халық тазарып жатса, екінші жағынан сол зират арқылы талай құма өз обалың өзіңе деген жағдай мінекей басталады. Неге? Яғни зираттаудың да тәсілдерін білу керек. Білу керек. Зираттың қағидасы, ережелері бар. Енді ережелері былай. Мысалы бұрын ана міндетті түрде ол көріп біліп алу керек. Ол деген кәдімгі аққу сұңқар болу керек,
ол мөр алу керек, сол адам ғана зиратты алу керек, өйткені ол баталып береді деген сияқты, бұл кеше Қорасан атаның басында көрдің ғой, ана шашын жіберген бір, шашын шығарып қойған, ол мен ақ құмын дейді, халықты барып айтып атып, мына жерде бейіт, ана құмнан алып та бейіт, бетіне, ана үстіне жағып еді, жарасы кетіп қалды, сонан баласы оқуға түсіп кетті деп, ана үлкен кісілер, жас келген 67-дегі кемпелер, солар енді олардың бәрі мұң-мұқтажбен келген ғой, олар да ойлап отырды, енді мен де балам жазылып кетеді, иә мен де осындай болады деп. Бірақ әр адамға жеке-жеке береді ол. Ол сол кездегі адамға берілген Алланың хикметі. Ағылдың кезінде болған жағдайлардың бәрі сол кезде әр адамға жеке-жеке берген Құдайдың хикметі. Ол ағылдан емес, ағылдың өзін соларға себепші қылып дегенде. Яғни болмайды ол. Ол болмайды. Әр адам өзіне тән хикметін көру керек. Сондықтан сен өзің ниетіңе байланысты, сенің дәретің, кімің, тақуалың, мына берген садақыңа байланысты Құдай береді дегенді айтудың орнына, ана пәленше сол кезде өйтіп еді, сонан бүйтіп кетті, сендер енді сөйтіп, сендер бол, сендерге де болады деп сөйтіп алдап жүрді. Міне қазір осындайлардан абай болу керек. Қазір кез келген, мына жасы келген, ақылы толған, нам бес уақыт намаз бар, Құдайға құлшылығы бар, өзің жет асасына жалғанып тұрғандар, мінекей солардың құрандары қабыл болады. Соларды қайта үйінен шығарып алып, үлкен кісілерім мені зиратқа апар деу керек та. Мен апарыңыз сіз дұға тілеп жүріңіз арамызда деп. Солар ақылып алу керек мінекей. Мейлі ол кемпір болсын, мейлі ол шал болсын, ол мына орта жастағы еркек болсын, осындай намазхандар болу, намаз оқушы, ата дәстүрін мойынсынушы, солар арқылы тіптен ертең мына отырған құран жатқан имамдардың өзі дұғасы құран қабыл болмайды, анау тұрған шалдардың дұғасы қабыл болады. Міне осы заманға келдік. Мінекей солар арқылы зираттау керек. Үлкеннің дұғасы қабыл болады. Жас бала ана шығып шырақшыны қоюға болмайды. Жас бала 40-қа толмағанды бар, құран жаттап алсын, бірақ деген тәжірибесі жоқ. Халық таң қалатын болады осындай. Не бір құбылыстар пайда болады. Қазір аспанда көрсетіп барды, аттың шауып келе жатқанын, көздің қарап тұрған астанада неше түрлі бір. Осылар жоқ, бұның бәрі хикмет. Алланың енді мантаны көрсетті. Абаны көрсеген соның көбісі қара, бізде біздің ақылымыздың, ойымыздың шегеліп қалғаны. Мейлі сол монтаж жасап, ана болмайтын нәрсені көрсетсе, сен соған нансаң, ішінде бұл Құдайдың хикметі ғой деп. Өйткені сол монтаж жасаушының өзін Алла Тағаланың жаратқан пендесі ғой. Оған сондай бір жақын деп беріп қойды. Ол жаманшылық жасап отқан жоқ қой. Алланың хикметін көрсетсін, ал монтаж жасады, көрсетті. Сен соған мойынсың, деп соған нансаң, бала, мінекей ол тағы неден шығады? Аты не білдіреді? Оның былай деген жылқы деген ажал. Жалпы мынандай жағдай болды. Мен шешем өлім менен өмірдің арасында арпалысып жатқан кезде мен енді дем салып отырдым. Сол кезде мен інім менен қарындасым ана бір доктор кеп айтып кетті, сен сол ауылдың сенің ғана ана ағаларың шешеңді өлтірмей жатыр, ана құран оқып бұл тез өлу керек еді деп. Сонан есіктің алдында бүйтіп тұрып алды да, кірмейсің сен де шешеме. Мен ана қиналып жатыр, ана әр жерін дем саламын ғой, құран оқып дем саламын ғой, жеңілдетсін, енді тазарсын, өйткені жағу керек қой. Ана құран мен шешем рахаттанып қалады да, мен соған кіргізбей қойды, яғни азапқа байлап қойды да. Сосын мен енді ашуланып, не істеймін енді, ініммен мен қарындасым іштен істеймін. Сосын айттым, мен кетемін енді дедім да. Мен енді кетемін, қалай өледі хабар бересің, сосын келерім дедім. Сол күні түнде бір үш жолқы пыр пыр етіп үстіме келіп төніп тұрды артына. Шоқшып ояндым сағат 4-тің кезі, сағат қарасам 4-тің кезі екен. Ат тұрында шешем не болды дедім, қиналып жатыр, кетейін деп бардым да, сосын иманын үйірдім, сол иманым қолымыздан кетті. Сонда түсіндім, жылқы неге келді деп. Сонда құранда тұр ғой, сендердің жандағы ауыр жүктерді көрсін, қашаларды, жылқыларды жараттым деген. Біздің жанымызды алып кететін не? Сондықтан мына аттың дүбірі келіп атса, жылқы келіп атса, ол құранда ескен, сол кезде жауға шатқан, дүбірлеп шаңдатқан аттарға серт деген. Сол аттар келе бастаса, талай адамдардың ана жанын алып кетуге келді деген сөз мінекей. Елге келіп жатқан не ғой? Иә, келіп жатқан сол. Сондай мен қайды ол қазақта да болып жатыр күнде күнде. Енді сонымен бірге осындай хикметтерді мына қара, енді Қиса пайғамбарымыз айтқан, мына балдар келіп ана қасындағы сахабалар қуған ғой, сен әр тұрыңдар деп. Сондай тоқтаңдар деп, ана бір баланың басынан сипап тұрып айтты, ертең сендер дәл осы балдардай болғанша сендер мына жәннатқа кірушы емессіңдер деген да.
Сонда тон ғой. Қазақта болды ғой. Бала мінез болды біздің кезінде әжелеріміз ешқандай ренжімейтін, өтірік айт. Қазақ аңқау, ақкөңіл, ол сонда алдасаң алдан. Қазір мысалы кезігімен дүкенге барса мен алдай салады да, мен алдан салам. Өйткені маған керек жоқ оны. Мүмкін соған керек болып тұрған шығар алдап мына. Ой бала отын басында бір несібе қылсын деп. Бірақ бірін-біріне сенбейді қазақ. Ол осы тұған бір сенсек қана біз қарама қарсы жүру керек. Керісінше біз мана кейбіреулер айтады, мен қиялымын ақшам жоқ, өлейін деп отырмын, маған дұға жасасаң деп. Сол кезде сен үйіңдегі қимас нәрсеңді сатып, сен садақа берсең, қайта сен сонда жағында жеңесің. А құр жұрттан алақан жайсаң, ешқашанда ол жоқшылық жеңе алмайсың. Жоқшылықты жоқпен жеңесің, жоқты бармен жеңесің. Алла тағала осыны жоқтан бар жасау деген сөз, сен жоққа түстің бе? Сол жоқтылығыңнан сен баршылық жаса өзің. Үнемде қалайда сен садақа бер, сен өзіңді өзің қадымғы бай адамдай ғып көрсете білсің, Алла тағала сен байдады мінекі Алланың мейірімді рахымын сонда тұр. Мен осылар жағым. Сонымен бірге енді қазір бізде Дәуіт пайғамбардың кезіндегі заман орнайды деп түсті. Дәуіт пайғамбардың кезіндегі осындай кезінде соғыста болды, құрбандықпен жердің бетін қанымға қырылған қылып осын бояған уақыт болды. Мінекей ол заман Дәуіт пайғамбардың кезіндегідей. Және сөздің Дәуіт пайғамбардың кезінде сөздің ең құндылығы ашылған кез. Ақындардың небір сондай осындай жыршылардың пайда болған осындай заман келді мінекей бізге. Соны күтіп отыр дейді. Сосын енді мынандай жағдай бар. Мына сәуір айының ерекшелігі қазір, жалпы көктемнің ерекшелігі, біз қыста киінеміз ғой, ақ нәсілдіміз. Қыста киінген кезде біздің аяғымыз арқылы жерде тартылыс күш пайда болады. Яғни біз қыста киініп жүреміз, жабық жүреміз, өрісіміз пайда болады. Өрісіміз толған кезде, бас киіммен жүрген кезде, амал жоқ бас киіммен жүреміз, сол кезде толық өріс пайда болады да, бізде жерде тартылыс болады, бойдағы тұрған тіл, көз, қаралықтар жерге тартылады, сіңеді. Қалды ғой. Енді соны көктемде аламыз да, біз соны жалғастыру керек еді. Біз шешініп тастаймыз, аяқты жалаңаштаймыз, сол кездегі сол өзімізге жерге сіңген қара қуаттарды қайттан мына қызыл асық арқылы алады екенбіз. Мына асық арқылы өзімізге, бойымызға ол у болып тарайды екен. Аурудың бәрі сонда өзіміздің қыстайғы жерге берген, сіңірген мына немізді, қара қуатымызды өзімізге қайттан алу. Сондықтан мына бізде ана наурыз жасап, бір біріне осындай қонақ қылып, мына көше бір біріне осындай амалдар жасап, ылғи жаз бойы мына бірін-бірін қонақ қылып, құрбандық шалудың өзінің мәні сонда екен да. Біз қайта келінше жазға шыққан киінуіміз керек. Сосын мына көкек айы дегеннің құпиясы төрт мезгілдің тоғысуы екен көкек айы. Мына пайғамбарымыздың осы өмірге келген себебінің өзі төрт мезгіл осы көкек айында тоғысады екен. Көкек айында қыста, жазда, күзде, көктемде осы төртеуі де болады. Төрт белгі болады көкек айында. Сосын мына көкек айында осы сәуір айында сәуір май тәуір май деген қазақтың мақалының құпиясы қатыгез пенделерге сынақ түседі екен. Кәдімгі сараң, қатыгез, осы ешкімді аямайтын, жаңа бірін-бірін боқтап, осындай мен ана осы масқапшы небір соларға қатыгездік қой, өзінің ата дәстүрін тастап, кәдімгі серік қосыны осыларға көкек айында сынақ түседі екен. Мінекей. Сосын дейді, мына жәннатта енді біздің жәннатта ата-аналарымыз бар ғой енді. Әулиенбилер бар ғой. Солар сидір ағасының жемісін үлестіреді екен көкек айында. Біз көкек айында бір жағынан біз қазір нөл тоқып атырмыз, біз сидір ағасының жемісін жейді екенбіз. Яғни сосын енді көкек айында нәпсінің оянатын қозатын уақыт. Қараулы қою керек дейді да. Осы нәпсіге абай болу керек. Көкек айында әртүрлі нәпсінің құтыратын уақыты дейді. Сосын көкек айында Аллаға есептер ұсынады екен. Қазір біздің барлығымыз есептеріміз, дәптеріміз Аллаға әруақтар ұсынып жатыр. Сондықтан мына әруақтар тозақтан босатып, әркімнің есебін ұсынатын әруақтар ғой. Әруақтар ұсынады есебімізді. Біз өзіміз ұсына алмаймыз. Біздің жанымызды әруақтар жетелеп апарып Алланың алдына ұсынады мінекей. Есеп қаяқта тұр? Жанымызда тұр. Жанымызбен бірге кітабымыз барады мінекей. Соны мына жанымызға бәрі жазылып жатыр. Сенің жаныңды алып та ұйқының кезінде алып барып Алланың алдына алып барады мінекей.